Адам өзін тозақ пен жұмаққа өз өмірімен дайындайды десек, онда тозақ деген не? Тозақ деген өз нәпсінің жағымсыз құмарлықтарын орындай алмау азабы. Мысалы, адам өмірінде барлық азғындықты істеп өтті делік. Тәнін барынша қанағаттандырды, яғни пәни тәнін рахатқа батырып өмірін өткізді делік. Өйткені барлық азғындықтар тәнді ғана қанағаттандырады. Олардың ешқайсысы жанды қанағаттандырмайды. Азғын іс жанды емес, пәни тәнді рахатқа бөлейді. Сөйтіп ол еш дайындықсыз о дүниеге аттанып кетті. Оның енді тәні жоқ. Бірақ өмір бойы жинап алған нәпсі құмарлықтарына сан жетпейді. Сол нәпсі құмарлықтары енді оны өртей бастайды. Мысалы, қазіргі наркоман немесе ішкіш алқаш іштей жанып өртенетіндей. Ол ұрттап алмаса немесе дозасын ала алмаса тыныштық таппайды. О дүниеде сол құмарлықтар оны жандыра бастайды. Ал ол болса ұрттай алмайды, ештеңе де істей алмайды. Өйткені оның соған үйренген денесі енді жоқ. Демек ол сол құмарлықтарын түгелдей өртеп, күл етпейінше оны алмайды. Мысалы, ломка деген нәрсені білесіз. Сондай азаппен ол оттай жанып азаптанады. Қанша уақыт, оны біз білмейміз. Бірақ азап болатындай ұзаққа созылады. Азаптан қиналған ол Құрандағы сұрақты өз-өзіне қояды. Бұлай болатынын білсек, кезінде солай істемес едік деп. Сендерге айтылды емес пе? Сендер оларды ақымақ санатындар, мәжін санатындар. Сендерге айтылды емес пе, бұлай істеуге болмайды деп. Енді неге сол сұрақты қоясыңдар? Сен осыған бар жаттың емес пе? Бара қой енді. Дегенмен, ислам керемет рахымды дін. Исламда Алла тағаланың рахымшылық деңгейі толыққанды қарастырылған. Өйткені, мысалы, исламда тозақ мәңгі емес. Жұмақ мәңгі болғанымен, тозақ мәңгі емес. Өйткені бір хадисте былай делінген. Сондай бір кез келеді, тозақтың іші қаңырап бос қалады. Метафоралық түрде айтқанда, зуылдаған жел оның есіктерін емін-еркін ашып жауып тырсылдатады делінеді. Неге дейсіз бе? Бұл Алла тағаланың абсолютті әділдігінен солай болады. Өйткені Алла тағала адамның шектеулі қылмыстары үшін, шектеулі азғындық істері үшін шексіз жаза бере алмайды. Жаза, метафоралық түрде айтқанда, ұзаққа созылады, азабы мол болады. Әрине, адамның не істегеніне байланысты, бірақ жаза мәңгіге созылмайды. Өйткені оның істеген істері мәңгі емес. Осы мағынада айтылғанды. Тозақта мәңгі жанасын делінген үйреншікті формула ше? Тозақта мәңгі жанасын деген христиандық формула. Оның исламға еш қатысы жоқ. Ислам тозақта мәңгі жанасын дей алмайды, өйткені тозақтың ақыр соңы бар.